Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Өздеріңіз білетіндей, бүгін тарихи оқиға орын алды десек те болады. Біздің еліміздегі осы 30 жылда көрмеген бір жағдай қалыптасты. Яғни ең бірінші рет шығар осы 30 жыл бойы, соны 1991 жылдан бастап президенттің Қазақстан халқына жолдауын еліміз осыншама күтті. Соның ішінде өзімде бармын. Ал енді бүгінгі мына президенттік жолдау бойынша әрине өзімнің де пікірімді білдіріп кеткім келеді. Біріншіден, тарихшы ретінде бұны үлкен серпіліс деп айтсам да болады. Өйткені қазақ халқының, Қазақстан Республикасы халқының тарихында, жалпы Қазақстан Республикасының тарихында бірінші рет біз жолдауды осылай шыдамсыздықпен, үмітпен күттік. Және де бұл жолдауда бірнеше мәселелер қозғалды, сол мәселелер жөнінде өз пікірімді білдіріп кеткім келеді. Ең бірінші, мені таң қалдырғаны, осы президенттің Қазақстан халқына жасаған жолдауында ұлттық немесе қазақ ұлты деген сөзді мүлдем естімедік десек те болады. Бұл мені әрине қазақ халқының өкілі ретінде, осы Қазақстан Республикасының тірегі болып саналатын, және де Қазақстан тарихын зерттеуші, тарихшы ретінде қатты ренжітеді. Өйткені менің ойымша, міндетті түрде қазақ халқы, осы Қазақстан Республикасының, Қазақстан мемлекетінің тіреуі ретінде міндетті түрде аталу керек деп ойлаймын. Ол аталу керек, және де ол әрбір президенттің жолдауы қазақ ұлтының, қазақ халқының ерекше рөлін айқындаудан басталу керек деп санаймын. Екіншіде айта кететін нәрсе, бірақ енді қуантатын да жағдай бар. Ең қуантатыны қазақи терминология мемлекеттік деңгейге көтерілді. Мысалы, ұлттық кеңес дегеннің орнына президентіміз ұлттық құрылтай деген сөзді пайдалануды ұсынды. Бұл менің ойымша бір жақсы бір нәрсе. Жоқ дегенде айту, құрылтай деген сөзден кеңес деген сөзге қарағанда қазақтың иісі мүңкіп шығып тұр ғой. Және де мына Жетісу облысы, Ұлытау облысы деген сияқты, Абай облысы деген терминологияның пайда болуының өзі, ол да бір қазақилыққа, осы мемлекет басшылығына ақында біртіндеп бетбұрыс жасауының белгісі деп танимын. Бұл қуантатын жағдай. Әрине бұның ары қарай қалай жалғасатынын көреміз, бірақ ең бастысы айту, мемлекеттік терминологияда қазақтың иісі сезіле бастады, ең бастысы. Жоқ дегенде осы термин ретінде. Ары қарай айтатын болсақ, енді тағда бір менің үмітімді ақтамаған дүние, ол мына Қазақстан халқының ассамблеясының әрді қарай саяси ықпалының сақталуы. Ассамблеядан ұсынылатын депутаттардың саны азайды десек те болады. Бірақ дегенмен де, менің ойымша, Қазақстан халқының ассамблеясы бұл қоғамдық бірлестік. Және де ол басқа қоғамдық бірлестіктерден ешқандай бір айырмашылығы жоқ. Неге тек қана Қазақстан халқы ассамблеясының мәжіліске, сенатқа депутаттар ұсынуға құқығы бар? Менің ойымша бұл әділетсіздік. Басқа да қоғамдық бірлестіктерге онда сондай мүмкіншілік берейік. Неге біз бір қоғамдық бірлестікті екінші қоғамдық бірлестіктердің алдында дәрежесін көтеру керекпіз? Менің ойымша бұл дұрыс емес. Және де менің ойымша, Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық бірлестік болғаннан кейін, оның алдында сол қоғамдық бірлестікке тән мақсаттар қойылу керек. Қазақстан халқының ассамблеясы бұл саяси ұйым емес. Сондықтан да менің ойымша, Қазақстан халқының ассамблеясы ең басты мақсаты болу, ол жаңағы қазақ халқына деген құрмет сезімін басқа ұлт өкілдерінің көкірегінде дамыту. Қазақстан халқының ассамблеясы қазақ тілінің дамуына үлес қосу керек. Қазақстан халқының ассамблеясы осындай нәрселермен айналысу керек. Және де мысалы, соны Монғолиядан, Қытай Халық Республикасынан, басқа да елдерден көшіп келіп жатқан оралмандардың мәселесімен осы Қазақстан халқы ассамблеясы айналысатындай қылдырып мойнына жүктеп қою керек. Сонда ғана бұл қоғамдық бірлестік кішкене қазақиланады деп ойлаймын. Егер біз осы ұйымның мойнына, яғни Қазақстан халқы ассамблеясының мойнына қазақ тілін дамыту, сол үшін тегін курстарды ашу, оралмандар деп айтын, қазір қандастар деп атамыз, сол қандастарға нақты көмек көрсету, соларға спонсор тауып беру деген сияқты, қазақ тарихын зерттеуге спонсор тауып көмектесу деген сияқты мақсаттарды мойындарына ілетін болсақ, сонда бұл қоғамдық бірлестіктің бойынан
қазақилықтың иісі шығатын шығар деп ойлаймын. Ал енді ары қарай ең жақсы бір нәрсе Абай облысы, Ұлытау облысы, Жетісу облысы деген облыстар пайда болатын болды, Алла бұйырса. Бірақ менің ойымша сол облыстардың қатарында қазақ тарихындағы ерекше рөл алатын Торғай облысы да пайда болу керек еді. Торғай облысы деген ол сонау қазақ тарихында ойып тұрып орын алған Ахмет Байтұрсыновтың отаны, Мағжан Жұмабаевтың отаны. Сондықтан да осы Торғай облысында Әлихан Бөкейханов қаншама жыл қызмет атқарды. Сондықтан да менің ойымша Торғай облысында қайтадан жүзеге асырып, қайтадан оны қалпына келтіріп, жаңағы жоғарыда аталып кеткен Абай облысы, Жетісу облысы, Ұлытау облысы секілді Торғай облысында қалпына келтіру керек. Торғай облысын міндетті түрде қазіргі таңда ол менің егер есімде сақталса, ол қазіргі таңда Ақмола облысының құрамына кіреді ғой деймін. Иә, Ақмола облысы дегендің орнына Торғай облысы деген терминология енгізейік. Ол міндетті түрде Ақмола облысының жартысын бөліп алып Торғай облысы жасайық деп айтып тұрған жоқпын. Бірақ Ақмола облысының атауын өзгертейік те, жаңағы Торғай облысы деп енгізейік. Өйткені Торғай облысы деген өзі қазақтың тарихында ерекше термин ретінде пайдаланылады. Бұның орны өте ерекше тарихта. Және де келесі айта кететін дүние, кадрлік мәселелерге көп тоқталды президент. Енді менің ойымша ол дұрыс, бірақ сол кадрларды кім тәрбиелейді? Сол жас саясаткерлерді, жас буындарды кім тәрбиелейді? Осы жақындағанда менің жұмыс істейтін оқу орнымда мынандай жағдай болды. Мен өзім Қазақстан тарихынан сабақ берем, өздеріңіз білетіндей. Сонда менің бір жас әріптесім келіп, Асланбек Орғанбекович, мен осы мынандай түгенбай класты Қазақстан тарихы сабағына қызығушылығын оятамай жатыр, мен сабағымды дұрыс тыңдамайды деді. Сол кезде мен сол әріптесіме сұрақ қойдым: сіз Қазақстан тарихында қандай инструменттер қолданасыз десем, осындай параграфты ашамыз, осыдан осы жерге дейін көшіріңдер, осындай сұраққа жауап беріңдер деп өткізем дейді сабақты. Яғни мен айттым, айналайын әріптесім, бұндай әдіс тәсілмен Қазақстан тарихына қызығушылығын ояту мүмкін емес. Сіз өзіңіз Қазақстан тарихын зерттеу керексіз, Қазақстан тарихын жақсы көру керексіз, және де сол Қазақстан тарихы пәніне, қазақтың тарихына пәніне деген ілтипатыңыз бен махаббатыңыз сіздің бойыңыздан шығып тұру керек. Сонда оқушылар мен студенттер сіздің сабағыңызда тыныш отырады. Өйткені олар, мына апай бізге айтып тұрған нәрсені өзі де жақсы көреді екен ғой деп, олар сіздің артыңыздан ереді. Сондықтан да жаңағы бұны неге айтып отырмын? Кадрлерді тәрбиелейтін, болашақ саясаткерлерді тәрбиелейтін ол сол ұстаздар. Сондықтан да ұстаздардың дайындығына қатты көңіл бөлу керек. Ең бастысы ұстаздардың кәсіби деңгейлігіне және де олардың патриоттық деңгейіне қатты назар аудару керек деп санаймын. Және де тағы да бір мәселе, Алматы қаласының төңірегінде орналасқан Қапшағай қаласын Дінмұхамед Қонаевтың есіміне атасақ, халық сондай ұсыныс жасаса, мен міндетті түрде қолдаймын деп айтты президентіміз. Ал енді менің ойымша бұл дұрыс мәселе. Дінмұхамед Қонаевтың қазақ тарихында, Қазақстан тарихында алатын орны ерекше. Бірақ дей тұра, бұл мәселені президентіміз неге қозғалды? Менің ойымша, осы Дінмұхамед Қонаевтың есімін Қапшағай қаласы бізге беріңдер деп ұсыныс жасайтын болса, қолдайым деп айтқан сөзінің өзі, қазақ халқы өзінің саяси мәдениетін арттырсыншы, билікке ұсыныс жасап үйренсінші деген жағдай. Сондықтан да қазір сол президент жолдауының астында көптеген комментарийларды оқыдым мен. Неге Петропавлдың атын өзгертпеді, неге Павлодардың атын өзгертпеді деген көп комментарийларды оқыдым. Айналайын халайық, ағайын, бүгін Қапшағайдың атын Дінмұхамед Қонаевтың есімімен атап, петиция жасап соны нәтижеге жеткізсек, ертең Петропавл қаласының да тұрғындары, ертең сол Павлодар қаласының да тұрғындары саяси мәдениетін арттырып, дамытып, бірігіп, мемлекетке сондай ұсыныс жасаса, оны да құптайтынына мен 100% сенемін. Сондықтан да бұл сөз неге айтылды? Яғни Тоқаев, халық өзіңнің тағдырыңды өзің шешіп үйрен. Өзіңе керек мәселелерді мемлекетке заңды бұзбай қоюға үйрен. Сондай дағды қалыптастыр деген ниетпен айтты деп санаймын. Және де тағы бір айта кететін нәрсе, саяси партиялар тіркеу мәселесі жеңілдетіледі деп президентіміз айтып кетті. Бұл да бір жақсы нәрсе деп санаймын. Өйткені елімізде
жемқорлық та, жұмыссыздық та, сауатсыздық та барлығын жоюға болады. Неге осы күнге дейін неге жойылмай келе жатыр? Жойылмай келе жатқанның бірақ себебі бар. Өйткені саяси бәсекелестік жоқ. Яғни сол парламентте отырған депутаттар, лауазымдарда отырған әкімдер, олар жұмыссыздық артса да сол орында отырады. Қазақ тілі дамыса да, дамымаса да сол орында отырады. Яғни саяси бәсекелестік жоқ. Ал ең басты, бұрын 30 жыл бойы, ең басты осы режимге лояльдық сезімігіне қарап қана лауазымдарға тағайындалатын. Ал енді көп партиялар пайда болатындай болса, мен өзім бұл шешімді қолдаймын. Көп партиялар пайда болатын болса, онда жалпы саяси бәсекелестік пайда болады. Саяси бәсекелестік болған кезде жемқорлық та азаяды, патриотизм да артады, қазақ тілінің де жағдайы өзгереді ағайын. Сондықтан да жалпы енді қорытындылай келе айтатын болсам, бүгінгі президентіміздің жолдауында, яғни құптап қолдайтын мәселелер де көп болды. Бірақ келіспей, ақтаған үмітіміздің кішкене шет қалып қалған мәселелер де болды. Бірақ жалпы бұл басы қанат деп ойлаймын. Егер біз саяси сауаттылығымызды арттырып, мемлекетімізге қорықпай, сескенбей, мәселелерімізді шешіп беріңіз міне мынандай жолдармен деп үйренсек, онда жалпы бұл реформа жалғасын табады деп сенемін. Кеш жарық ағайын, енді барлықтарыңыздың бастарыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Сау болыңыздар.